Украинаның Днепр қаласы келешекте Қарағанды облысымен қарым-қатынасты арттыра түспек. Елорданың туған күніне орай Қарағанды облысы мәслихатының делегациясы Днепропетровск өңірінде болып ынтымақтастықты дамыту жөнінде меморандумға қол қойды. Осы өңірден Аида Әбіл баяндайды. Қазақстандық тарап ең алдымен Жыралыва Жамбылдың ұлы Алғадай бейітінің басына гүл шоқтарын қойды. Украинадағы қан майданда Алғадай 43 жылы қаза болып, ұзақ жылдар бойы іс-түссі жоғалғандар қатарында болған. Алайда Украинаның іздеу топтары Абзақының ардақты ұлын тауып, сүйегін 1998 жылы арулап қайта жерледі. На этом пояс не закончился. 43 жылы болған ұрыста қаза тапқан 19-шы полктың тізімі қолымызға тиді. Тізімде қазақ жауынгерлері өте көп еді. Арасында талай жыл бойы іздеп жүрген Жамбыл Жабаевтың ұлы Алғадайдың есімін көріп, бірден Қазақстанға хабар бердік. Сапардың екінші күні Қарағанды облысы мәслихаты мен Днепропетровск өңірінің кеңесі ұзақ мерзімді ынтымақтастық туралы екі жақты меморандумға қол қойды. Бұл құжат қос өңірдің арасындағы өндірістік және сауда экономикалық байланысты бекемдей түспек. Днепр облыс орталығы болса біздің Қарағанды облыс орталығы экономика жағдайы бойынша, даму жағдайы бойынша өте ұқсас, сондықтан алда көп істер шаралар болады деп ойлаймыз. Украинаның Днепр қаласында мемлекетіміздің осы аймақтағы құрметті консулдығы салтанатты түрде ашылды. Қазақстанның консулдығы бұдан өзге Украинаның ірі қалалары Харьков, Одесса және Львовта бар. Мен ойымша бұл жаңа талпыныс береді. Осы екі елдің қарым-қатынасына, екі елдің ары қарай бірлесе жұмыс жасауға, әсіресе бұл сауда саласына, бизнес саласына үлкен әсер береді деген сенімдемін. Келешекте Қазақстанның құрметті консулдығын Украинаның Умань қаласында да ашу жоспарланып отыр. Аида Әбіл, Қазақстан ұлттық арнасы үшін.